Достар, қалайсыңдар? Бүгін мен «Қашықтасың туған жер» деген өлеңмен байланысты өзімнің сұрақ жауап деген блогымды жалғастырамын. Бүгінгі талданатын сұрағымыз осындай болады. Аль-Фараби деген кім? То есть спрашивается, кто такой Аль-Фараби? Жауабымызды видеоның астында көре аласыздар, және жауабымыз осындай болады. Аль-Фараби ойшыл, ғұлама, философ, физик, математик, лингвист. Медицинаға қосқан үлесі зор болған. Тағы да ол бізге екінші ұстаз атымен белгілі. Ол халыққа білім беруді армандаған. Толық аты Аль-Фараби Абу Насыр Мұхаммад ибн Ұзлах ибн Тархан. Яғни, әкесінің аты Ұзлах, арғы атасының тегі Тархан, туған қаласы Фараб. Фараб отырар қаласының ежелгі аты. Шамамен 870-950 жылдары арасында өмір сүрген, әскербасының отбасында дүниеге келген. 12-16 жасында керуенге ілесіп, Бағдадқа білім іздеуге кетеді. Тарихи деректер бойынша 70-ке жуық тіл білген. Әртүрлі салаларға арналған толығымен 150-160 трактат жазып қалдырған. Ең үлкен еңбектері «Қайырлы қала тұрғындарының кітабы», «Дүниедегі қосылыстардың тұрақтылығы», «Логика», «Музыканың үлкен кітабы» және тағы басқалары. Шамамен 80 жасында Сирияның Шам қаласында, қазіргі Дамаск қаласы, қайтыс болған. Айта кететін жайт, біз қазір талдап жатқан «Қашықтасың туған жер» өлеңін де ол кісі жазған. Енді барлығын аударайын. Абу Насыр Аль-Фараби. Великий мыслитель, ученый, философ, физик, математик, лингвист. Также он внес существенный вклад в медицину. Также он нам известен как и второй учитель. Он мечтал давать знания народу. Полное имя Аль-Фараби Абу Насыр Мухаммад ибн Узлах ибн Тархан. То есть имя отца Узлах. Тархан — это имя далекого предка. И Фараб — это его родной город. Фараб, как нам известно, это старинное имя города Атрар. Примерно жил в течение 870 и 950 годах. Родился в семье военно-начальника, и в 12-16 лет он добавился, в смысле, шел за караваном и пошел в город Багдад, чтобы там искать знания. По историческим данным, знал примерно 70 языков. Также он написал полностью 150-160 трактатов на очень различные сферы. Самые большие труды, которые он нам оставил, это трактат о взглядах жителей добродетельного города, стабильность движений мира, логика, большая книга о музыке и другие. Ушел из света этот человек примерно в 80 лет в Сирии, в городе Шам. Это у нас в данный момент город Дамаск. Кстати, этот человек написал песню «Қашықтасың туған жер», «Вдали ты моя родина», которую в данный момент мы проходим. Болды, достар, сау болыңыз.